Сәлем, балақай! Біз бүгін түстермен танысамыз. Бұл бізде қызыл түс. Red. Өте керемет! Ал енді бұл түс жасыл түс. Жасыл. Әне, сен де қайталашы. Енді бізде көк түс. Қане, сен де көк деп айт. Көк түс. Келесі түс бізде қызғылт. Бұл түс қызғылт түс. Pink. Жарайсың, балақай! Біз бұл түстермен таныстық. Енді келесі түстерді шығарамыз. Ол үшін мына тетікті басамыз. Енді бірінші түс бізде сары түс. Қане, балақай, менімен бірге айтшы. Сары. Келесі түс бізде қызғылт сары. Бұл қызғылт сары түс. Келесісі бізде қара түс. Қара түсті барлығымыз білетін шығармыз, иә, балақай? Қара деп айт. Енді соңғы түс бізде күлгін түс. Бұл Purple. күлгін түс. Жарайсың, балақай! Сен барлық түсті үйреніп алдың.